Қазіргі таңда өлімнен кейінгі донорлықтың заңнамасына жаңашылдықтар қажет. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова айтқан болатын. Десе де халықтың арасында денсаулық сақтау жүйесіне деген сенімсіздіктің болуы алаңдатады. Денсаулық сақтау министрі ең алдымен өлімнен кейінгі донорлыққа халықтың өз еркімен дайын болуы керек дейді. Оны қандай да бір күш арқылы немесе талап қоюмен соған итермелеу дұрыс емес екенін айтады. Осыған байланысты біз семейліктердің пікірін білуді ұйғардық. Я думаю, что правильно, потому что... Менің ойымша бұл дұрыс, өйткені ол кезде ағза мүшелері қажет болмайды. Кей жандар өз еркімен қол қояды. Неге әлі де өмір сүруге мүмкіндігі бар адамдарға көмектеспеске? Сондықтан мен тек қолдаймын. Если человеку... Егер адам өз уақыты келгенін түсінсе және қандай ағзасының мүшесін өзге мұқтаж жанға бере алса, онда әрине мен келісер едім. Осылайша өзге жанның өмірін сақтап қалар едім. Енді жағдайлар болады ғой енді. Бір почкасынан айырылады кісілер. Оған енді көмек ретінде енді қайтыс болған адамның бір почкасын берген дұрыс қой. Қазақстанда өлімнен кейінгі донорлық заңнамалық деңгейде реттелген, бірақ жетілдіруді талап етеді. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова былай дейді. Мәйіттік донорлық заңдастырылған, Қазақстанда тәжірибеге сүйеніп жасалынған жүйе. Бұл жүйені дұрыс жолға қою үшін біз қайта тарифтерді көруіміз керек. Бұл бірнеше сатыдан тұратын жұмыс болады деп мен ойлаймын. Сондықтан бұл жерде халықтың жаңа келісімін алмай, тек қана не қылу үшін, ол үшін бір халықта, қоғамда соған дайын болады. Қазақстан бойынша ағза тізімінде 3980 адам тұр. Оның ішінде бүйрекке 3529 азамат. Абай облысы бойынша күту парағында 104 науқас бар. Оның 5-еуі бала. Көп жағдайда адамдарға бүйрек трансплантациясы қажет. Азаматтарда егер әр адам дүниеден өтсе, онда ол өлімнен кейінгі донор болуы керек деген пікір қалыптасуы мүмкін. Жоқ, бұл тек апат болған кезде және ми жарақаты болған кезде қажет. Содан кейін геморрагиялық инсульт, өмірге сәйкес келмейтін ишемиялық инсульт. Тек осы жағдайда олар қайтыс болғаннан кейін донор болады. Өлімнен кейінгі донорлықты енгізу әзірге тек жоспарлануда. Сарапшылардың да пікір бір арнаға тоғысты. Қайтыс болғаннан кейінгі донорлықты заңнамалық деңгейде жетілдірген жағдайда мұқтаж жандарда үміт отып пайда болады. Аружан Тобеков, Талшын Шәкіртхан, Аян Сергазинов, Семей телеарнасы.